Наурыз айының бірінен бастап облыстардың республикалық маңызы бар қалалары мен Астананың өңірлік кадрлық резервтеріне іріктеу басталады. Оған 35 жастан аспаған және мемлекеттік қызметтегі тәжірибесі 3 жылдан кем емес азаматтар қатыса алады. Аймақ жастары үшін әлеуметтік баспалдаққа айналуы тиіс жобада бақ сынауға Қызылордадан 15 үміткер ниеттеніп отыр. Марат Айтқожа мемлекеттік қызмет көрсету саласында еңбек етіп жүр. 2017 жылы президенттік кадрлық резервін жасақтау байқауына қатысқан. Жарты жолда сүрінген жас маман мақсатына жетпей тоқтамауға бел буып, өңірлік іріктеуге де құжат тапсырмақшы. Әлеуметтік саясат бағытын таңдаған Марат осы сыннан мүдірмей өтетініне сенімді. Осы бастамаға бүкіл өңірдің жастарын қызығушылық танытып, өз деңгейін анықтау үшін қатысуға шақырамын. Және де өзімде жақсылап дайындалып, осы резервке кіруге тырысамын және үміттенемін. Кадр резервке өту критерийлері аса ауыр деп айта алмаймын. Бұған тек жақсы дайындық керек. Шынымен ынта білдіріп, осылай резервке дайындалса, мен ойлаймын, әрбір азаматтың өтуге мүмкіндіктері жеткілікті деп. 4 кезеңдік іріктеуге үміткерлер онлайн тіркеліп, қабілеттілік тестілеуден өтеді. Одан әрі заңнама саласындағы білім білігі мен жеке қасиет дағдылары тексеріледі. Біліктілігін дәлелдегендер Астанаға әңгімелесуге шақыртылады. Сүзгіден өткендерді өңірлік комиссия мүшелері 3 критерий бойынша бағалайды. Біріншісі бұл аналитикалық жаңағы дағдылары, екіншісі білімінің тереңдігі, үшіншісі жаңағы қарым-қатынас. Бұл айтқан кезде коммуникативтік дағдыларын осы 3 критерий бойынша бағалап, ең соңында комиссия 10 үміткерді біздің Қызылорда облысы бойынша соны жоспарлап отырмыз. 10 үміткерді резервке қою туралы шешім қабылдайды. Бұл жұмыстар маусым айының 17-сінде аяқталуды жоспарлап отырмыз. Іріктеуді үйлестіруші мекеме қызметкерлері ауыл аймақты аралап, түсіндіру жұмыстарын жүргізуді бастап кетті. Қамбар Бекенов, Ахан Алиев, Айтмұхамед Байділдаев, Қызылорда, 24 KZ.